35 қосылған 16 қосындысын, ондықтар мен бірліктердің қосындысына қалай жүктесек болады. Ең алдымен ойланайық, яғни бұл жерде көрсетілген 35 саны дегеніміз, ол бізде яғни 3 ондық, 3 ондық және де 5 бірлік деген мағынаны береді. Қосылған 5 бірлік деген мағынаны береді. Ал 16 деген санше, 16 деген сан ол, яғни 1 ондық және де 6 бірлік деген мағынаны береді. 6 бірлік. Енді бізге осы төменде көрсетілген нұсқалардан осы біздің жауабымызға сәйкесін таңдайық. Олай болса, яғни 1-нұсқада 3 бірлік, 1 бірлік, 5 ондық, 6 ондық делінеді. Ол қате ол келмейді ал келесінде үш ондық бір ондық осы жерлері сәйкес келеді және де бес бірлік және де алты бірлік делінеді яғни бізде осы нұсқаға сәйкес келеді осы нұсқаны жауап ретінде таңдаймыз келесі есеп төмендегі нұсқалардың қайсысы 89 қосылған 8 қосындысына тем болады Яғни, бұл жерде 89 деген санымыз, ол, яғни, 80 және де 9 деген санының қосындысы. Қосымша 8 деп қосамыз, олай болса, осы нұсқаға сәйкесін тандайық. Яғни, бірінші нұсқада 8 қосу 9, қосылған 8 дейінеді. Бұл сәйкес келмейді. Ал келесінде 80, қосылған 9, қосылған 8, әрине осы нұсқа сәйкес келеді. Келесі жалғастырайық. Жанат 77 қосылған 5 қосындысын қалай табатынын білмей отыр. Жанатқа 77 қосылған 5 қосындысына тен 10 айрақ қосындыны тауып оған көмектес. Яғни, мысалға, осы жерде көрсетілген 77 санын біз қалай жазаламыз? Яғни, біз оны 7 ондық, 7 ондық деген ол 70 деген сан, қосылған 7 бірлік деп жазаламыз және де осы санға қосымша 5 бірлікті қосамыз яғни осы жердегі 5 бірлікті енді төменде көрсетілген нұсқалардан осы біздің жауабымызға сәйкесін таңдауға сәйкесін таңдап көрейік олай болса яғни мысалға бірінші нұсқаны қарастырсақ бізде яғни жеті ондық болу қажет бізде жеті ондық жоқ яғни бірінші нұсқа сәйкес келмейді екінші нұсқада жеті ондық 5 ондық 7 бірлік. Бұл да сәйкес келмейді. Ал үшінші нұсқада 7 ондық 7 бірлік 5 бірлік. Демек осы біздің жауап болады.